Құрметті әріптестер, бүгінгі сабақта өтетін нейросет ол бізде емес. Мұны бізде іздеуге саламыз, емес деп жазамыз. Соның ішінде мына бірінші бетте шығып тұрған бірінші бөлімге басамыз. Міне қарасаңыздар, алтын жұмыс істемес бұрын бұл жерге тіркелуіміз керек. Немесе әдеттегідей ол платформасындағы аккаунтпен кіруге болады. Мен енді жұмыс істеп жүргесін өздігіммен тіркелген аккаунтына кірейін. Қазір автомат түрде. Осы кіргеннен кейін барлығына сізден разрешение сұрайды. Соның бәріне келісім беріп, одан әрі жалғастыра бересіз. Мынандай жалғастыра бересіз. Сосын жұмыс алаңына кірісесіз. Мына жерде көріп отырғандай, емес платформасының ішіндегі әртүрлі нәрселер жасауға болады. Яғни презентация, веб-сайт, фотоальбом, блог деген сияқты. Соның ішінде біздер оқуға қажетті мына астына түсіңіз неше түрлі форматта слайдтың түрлері бар. Қарауға болады. Түсінбей жатсаңыз, міндетті түрде қасыңызға онлайн переводчик қосып алып, содан аудармалар білуге болады. Соның ішінде біздер деген мына слайд жасау туралы сабаққа тоқталамыз. Міне көрдіңіздер, слайдтардың өзін мына категориялар бойынша жасауға болады. Мысалы, веб-сайтқа өзі-ақ тауып береді шаблондарды. Керемет шаблондар бар да, арнайы. Электронды открытиялар, фотоальбом, мынандай семья туралы, өзі-ақ бәрін тауып береді. Мысалы, блог жүргізетін болсаңыз да арнайы слайдтар жасауға болады. Веб-сайтқа мысалы адрестерінің бәрін көрсетуге болады. Қазіргі таңда веб-сайтсыз жұмыс істеу қиын. Бәрін сол сайтыңызға салып қоясыздар. Содан де ссылкасын жіберіп, барлық мәліметтермен ішінде танысасыздар. Енді мына берілген шаблондардың ішінен біздер деген өзімізге қажетті бір шаблон таңдап алып, мысалы біріншісінен бастайық. Мынандай керемет шаблон бар. Қарап шығайық алдымен қандай дизайнды жасалған. Шкафтың полкаларында әрбір жерде орналасқан ақпараттар. Олай берудің өзі керемет. Бұл тек қарап шығу. Енді біздер оны қайтадан мына жерге батырманы басып, біз деген өзіміз өзгертіп, өзімізге қажетті ақпаратты салуымызға болады. Міне мысалы, мынаның ішінде біздер өзімізге қандай сабаққа байланысты, қандай тақырыпқа керек болса, сол тақырыпты жазамыз. Мысалы, мен қазір өзімдікін алайын. Мысалы, мұнда деген, мен мысалы өзім онлайн курспен айналсам, соның ішінде мысалы нейросетті үйретем. Сол үшін жазайық. Нейрондық желілері, бірақ қысқаша орысша жазайық. Нейросет депті. Мысалы, өзгертетін болсақ, мына жандарында басатындары бар. Үлкейтесің, кішірейтесің, сондай. Мен өзгертіп, төмен түсіріп. Енді бізде жаңа нейросетімізді жазылған. Төмен түсіреміз. Бана сөзін бәрін өзгертіп, өзіміздің сабағымызға сай. Менің мысалы презентациямның аты нейросет. Соған байланысты одан әрі мына төменге қажетті ақпараттар қосатын болса, мысалы мен екінші сайттың екінші бөліміне мен мысалы мұнда жасанды интеллект деп алар едім. Мысалы, жасанды интеллект қазіргі уақытта өте танымал
өте тиімді. Міне жасанды интеллект. Оның үшін жасанды интеллектте мысалы онда не істейсіздер сіздер жасанды интеллект арқылы? Біздер мысалы осы сабағымызда көрсетілген ең бірінші біздер қымыжы жасауды бірінші кезекке де, екінші мысалы тест сұрақтар дайындаймыз. Осында біздің негізгі мақсатымыз, жасанды интеллекттің мақсаты қымыжы дайындау, тест сұрақтарын, сосын тағы да викториналық сұрақтар, соларды алуға болады. Тізбекте өзіңе қажетті қандай ақпараттар алдың, соларды осында жазуға болады. Немесе видеолар алдық та, өзімізге керекті суретті видеоға айналдырдық, немесе суреттер деп видео жазбалар, видео жазба, немесе тағы осы өзіңіз білгеніңіз бойынша өзіңізге қажетті ақпараттың бәрін осы жерде толтыруға болады. Енді мысалы келесісіне тағы да қосайық, сайттың бетін қосатын болсақ, келесі мысалы мен мындай алғым келіп тұр. Ол таңдау өздеріңізде, ол жүйені дейді, онда мысалы жақсарту мақсатында да, оған мен мысалы нейросетті мен не үшін пайдаланамын? Онда потому что не бар? Мысалы өзіме қажет суреттер болсын, ақпараттар болсын, соны жаңартып береді. Жоқ нәрсені, білмейтін нәрсені тауып береді. Соны мысалы жазайық. Мысалы түрлендіруді алайын. Мен мысалы суреттер түрлендіреді нейросетте. Мысалы түрлендіру деп жазып қояйын. Түрлендіру деп аламыз. Оны деген кәдімгі мына слайдтың бетінің симметриясын келтіріп ортаға орналастырып, немесе мына жерде мына жазудың деген размерін үлкейтіп күшейтуге болады. Былай мына жерде ортаға қоюға болады, жанына қоюға болады, келіп ортасына, дәл ортасында симметрия тұрған жақсы. Мысалы қалыңдататын болсаңыз жазуды, немесе шрифттің жазудың цветін өзгертетін болсаңыз, мысалы өзгертетін болсаңыз, соның бәрі осы жерде жасалады. Мысалы қызыл мен алайын, кішкене анығырақ. Сол секілді мына жерде тағы да нелер бар, қызметтер, функциялар бар, соны осы жерге салуға болады. Мысалы мен түрлендіру деймін, не үшін түрлендіруді алдым? Өйткені мысалы екі суретті алдым, бана оған дейінгі нейросеттерде жасалған екі суретім бар, соларды осында салып көремін. Мысалы мыналарды жүктеп қойдым, мысалға алдым, мынаны салам мына жерге. Яғни мен түрлендіру деген сөзімді дәлелдеу үшін, немесе көрсету үшін осы өзім жасаған нейросет арқылы жасаған суреттерімді осында көрсетемін. Екінші суретім менде міне. Бана біз осыған дейін сабақтарда қолдандық та, ананасты қалай өзгертті, керемет қылып. Бәрін айтқанда бұл сабақтар бірімен тығыз байланыста. Біз мысалы біреуіне видео жасасақ, біреуіне дауыс жасаймыз, біреуіне суретін жасаймыз. Сондықтан бір-бірімен байланыстыруды қолданған жақсы. Біреуіне мәтін керек, немесе мәтінді суретке айналдыру керек деген сияқты. Көрдіңіз, айырмашылығын қарапайым кісі де біледі. Мысалы аппақ фоннан мынау әлдеқайда әдемі екен, яғни нейросет арқылы жасалғанда көруге болады. Немесе тағы да сурет қосайық, жаңа осыған дейін пайдаланған мысығымызды, мысығымызды алайық. Ол да сол кәдімгі айырмашылық бар, шынайы мысық пен жасанды мысықтың арасында. Енді дизайнын, пішін деген бәрін өзің жайлы уақытымен үнемдеп, уақытыңызды үнемдеп не істейсіз? Түрлендіріп өзіңіздің ыңғайлауға аласыз, мына мысық деген қандай әдемі да, мына вариант ұнады маған өзіме. Біз оған дейінгі жаңағы нейросетте болды ғой, 4 түрі берілді мысықтың. Немесе тағы осы сұраған нәрселеріміздің бірнеше вариантты берді, бірақ өзіме ұнағаны осы мысық. Мына нелерін келтіріңіздер, тепе-теңдігін ұстап деген сияқты. Енді сондай-ақ мына жерге мысалы видео қоятын болсаңыз, ютубта каналдарыңыз болса, сонда видеоларды, оқыту видеоларының ссылкаларын осына салуға болады. Сосын мысалы форма. Кейде келесі тағы слайдтар сол кезде көрсетемін.
міне көрдіңіз, осы түрлендіру біздің жаңағы нейросеттің тиімділігі жаңағы суретті түрлендіріп береді. Мен соны көрсету мақсатында осындай суреттер салып отырмыз. Енді бізге келесі, мен мысалы мынаны алар едім. Келесі қандай? Мысалы өзім туралы ақпарат алар едім да, мысалы мында деген мынаны қосар едім. Мында мен мысалы өзім ат жөнім жазам. Толыққан ат жөнім жазам. Мысалы мен ат жөнім мысалы Купашева Жанар. Ой, бүгінгі менің е әрпінде у әрпін басына қалады. Купашева Жанар. Сосын мен мысалы тек қана бір ғана мен ютубта отырмайым. Жұмыстанған кезде мен фейсбукта мысалы өзіме таргет жасаймын. Твиттерға кірмейді екен, соңғы екі несіне. Мысалы оны мен инстаграмда отырамын, үнемі. Инстаграм таргет жасаймын, фейсбукпен байланыстыра отырып. Ютубта сабақтарымды саламын. Оны жаңа өзімнің платформамен байланыстыра отырып. Соларын белгілерін салып қоюға болады. Оны мысалы мына жерде формалар бар. Формалардың ішінде мысалы көрдіңіз, фейсбуктың, инстаграмның, ютубтың, Mail.ru'дың бәрінің нелері бар. Пішіндері бар, Мен сол ссылканың пішіні бар. Оны салып қоюға болады. Салып қоясыз да, өзіңіз жаңағыдай қажетіңізге байланасыз. Міне, сол сияқты фотоны ауыстырып салуға болады. Өз фотоларыңыз болса, әдемі түскен. Мына жермен мысықты алайын, оны мысықтан көріп, өздеріңіз фотоларыңызды келтіріп, осы жерге саласыздар. Оның бәрін алдын ала любой видеоны жасаған кезде алдын ала дайындап тұрған жақсы. Енді бізде сол секілді осында мысалы мына жерге представьте свою команду дейді. Енді команду болмағанда мен өзім ғана жұмыс істейтіндіктен мен немен айналысамын деп жазып қоямын, мысалы. Мен немен айналысамын, адамдарға қойып тұрмын сұрақ, айналысамын. Сосын үстіне жазамын. Мына жермен бір ғана фотом жеткілікті. Сосын мына жерге ютубтың суретін салып, ютубта мен курстар өткіземін. Ақпараттар беремін, жаңа эссеге байланысты. Сосын кейін инстаграмда мен таргет жүргіземін. Сосын тиктокта мен тоже таргет жүргіземін деген сияқты өзімнің ақпараттарымды мына жерге салуға болады. Мына бәрін де өзгертіп отырмын. Басып көрсеңіз, бәрі өзгеретін нәрселер. Кетіремін десең кетіресіз, салам десеңіз саласыз. Солай мына үшін түрлі функцияларды қолдануға болады. Мен кетіретін, копирование, ставить деген бәрін қарапайым күндегі компьютерде де қолданатын батырмалар. Соның ішінде енді айтатын нәрсе, бұл жерде біздің видеомыз жасалғаннан бұнда скачать етілмейді. Өткен скачать ету бұнда платный. Сондықтан тек қана сохранить етіп қоямыз. Сохранить етеміз. Сосын оны сохранить етеміз де оны ссылкасын копировать етеміз де өзіміз кімге осыны жіберу керек. Мысалы оқушыларға керек па сабақ барысында, соларға тек ссылкасын жібереміз. Мысалы мен жіберейін. Мен жіберейін. Мысалы мен ссылканы жіберемін. Соны қарауға болады. Басып көрсек, сөйтіп слайдымыз шығады. Көрейік. Көрдіңіз, менің адресім бәрі көрініп тұр. Слайдым бәрі шығып жатыр. Оның үшін жаңа қарапайым слайд сияқты анимация бәрі өзіңізге салуға болады. Мысалы, басқа аккаунттан кіріп отырмын. Мысалы, бана Жанка деген аккаунттан кірсем, енді мен өзімнің қолданыстағы аккаунттан кіріп отырмын. Енді көретін слайдтарды қараңыз. Сіз осылай оқушыларға ссылкасын жіберсеңіз, ары қарай балалар өзі ашып бәрін көре алады. Көрдіңіз бе? Керемет. Бұрынғы тек қана PowerPoint-пен емес, заманауи нейросет арқылы жасалған
сайттарды да осылай жасауға болады, қолдануға болады деген. Рахмет, бүгінгі сабақты тыңдағаныңызға. Сау болыңыздар. Ол жұмыстың бәрі бір оқығанда бәрі түсініксіз болғанымен ол деген тәжірибе барысында үйреніп кетесіз. Жақсы, сау